Мұқағали Мақатаев, «Реніш». Әй, балам-ай, шамалау түсінігің. Қандай болар, білмеймін, кісілігің. Жаңа ғана қайтқандай жерлеп мені, жауар күндей қабағың түсіруін. Әй, балам-ай, шамалау түсінігің. Жоқ, балақай, мен сендей боп өспедім. Мына мінез мінезім емес менің. Адамдардан рахым алу үшін не көрмедім өмірде, не кешпедім. Аяры жоқ адуын жауыздықтан, алып шықтым арымды тамыздықтан. Амалым не, жастықтың кер тұлпарын тасқа қамап тастадым ауыздықтап. Қиып түсер қыршын ем алмасы көп, қидым бәрін сен өксіп қалмасын деп. Мінезің-ай, балам-ай, мінезің-ай, кетпегейді мерт етіп жарға сүйреп.